Мұғалім балалар мен жасөспірімдер өмірінде маңызды рөл атқарады. Ол оларға қоршаған әлем туралы қажетті білім береді, сонымен қатар сыныппен қарым-қатынас орнатады. Үлкен өкінішке орай, барлық мектеп қызметкерлері стигма туралы дұрыс хабардар емес. Көбінесе бұл АИТВ және басқа да созылмалы аурулармен өмір сүретін балалар мен жасөспірімдерге қатысты оқушылармен дұрыс жұмыс істемеуге себеп болады. Бұл негізсіз қорқыныштар мен таптаурындардың дамуына да ықпал етеді. Бұл маған да жұғуы мүмкін, өйткені біз күн сайын амандасып бір ыдыстан ішеміз. Өкінішке орай, менің құрдастарымның көпшілігі жақын адамдарының арасында АИТВ бар екенін білгенде осылай ойлайды. Мен олардың барлығына тұрмыстық байланыс кезінде сіздің денсаулығыңыз үшін ешқандай қатер жоқ деп айтам. Жасөспірімдердің өмірін жақсарту үшін стигманың алдын алу және АИТВ және басқа созылмалы аурулары бар балалар мен жасөспірімдерді қолдау бойынша нұсқаулық әзірленді. Мен білім беру саласының қызметкерлері қажетті білімге ие бола отырып, олардың статусы туралы сыныптастарының білуіне немесе білмеуіне қарамастан АИТВ мен ауыратын балаларға көмек пен қолдау көрсете алатынын сенімдім. Нұсқаулықты қолдану пайдалы болатындығы сөзсіз барлық оқушыларға, қызметкерлерге, мектепке және жалпы қоғамға.